басланғыш төлемге бір тиын пұлыңыз болмаса да, біз осы үйді сізге басланғыш төлемсіз алып бере аламыз. Гербиш завод 21-дің ақырғы бандыргісі мына бір жерде. Кенжебай бақсы деген көшеде сондай бір үй сатылады. Әзілер, басланғыш төлемге пұлыңыз жоқ болатын болса, біз осы үйді сізге басланғыш төлемсіз алып бере аламыз. Жетпегеніне нотариусты хамде кредит алып атқан уақытта үйді бақалату қызметтерінде сізге бонус қылып, бейпұл қылып береміз. Доход болса болды, егер без доход, яғни рәсми дараматқа ие болмасаңыз, ипотека кредит орайы арқалы алсаңыз болады, барып өздеріңіз өзара шартларын несін сөйлесіп ала бересіз. Кредит мұқдары 7 миллионнан көп, 8 миллионға жетпейтұғын, құласы 7 менен 8-дің ортасында болады. Толығы менен тас кербеш, асты сартастан қаланбаған, тырнағы сүйегі беккем. Әжайып үйдің видеосын қыламыз. 4,5 сотық болады, 6 ханалы үй көше, сондай ұзын көше, ауыз біршілікілі көше. Мына үйде айдар той болайын деп отқан екен, қоңсапалардың хәмесі бауырсақ елғаде ме? Жәм, нерде айдар той бере жақпыз дедім, мен елғаде болажақ екен. Тойлар оң болсын, жастар бақытлы болсын дейміз. Бүгін кегеніңізде көшенің ауыз біршілігін көретін едіңіз. Майлы кегеннен кейін сатып алып ғаннан кейін көріп ала бересіздер. Сырты минералка деп айтылады мына зат. Бұны істету қаттыға қымбат тұрады. Істетіп көргенлер біледі, істетіп көрмегенлер білмейді. Травертиннен де басқасынан да қаттыға қымбат тұрады. Осындай кондиционерлері бар қалады, осындай жақсы қапсы бар қалады. Мінекей үйінің алдылары осындай, хамде біз үйдің барлық бөлімдерін көрсетіп береміз. Мархабат, мінекей көк реңге боялған, рең шығарылған, котеллары істейді, машин тұру орны, хамде бір жерден біз әстен үйге кіріп келе береміз. Мархабат, мінекей хапьер деп айтылады. Бұл ремонтты, бұл жерде қол жуу орны болу керек еді негізі. Кеттік болмаса, шеп қолда сондай хол болады, қысын жазын шай ішіп отыру орны, ремонтлары хапьер екен. Оң қолда сондай кең бір жатақханасы болады, LG-дан хава суытқыш кондиционер сізге сауға. Биік болады, пол менен потолоктың ортасында орын бар деу. Айналар толығы менен аквадан. Бұл тарепте және бір кіші зал дейміз бе, мимахана дейміз бе, е? Құласы өздеріңіз біліп ала бересілер. Не қыл дейді мынау? Ройсоннан екен. Ройсоннан кондиционері бар қалада. 375 миллион пайғазы бар. Сәл пәл қайтта тұғын жері бар. Егер нақ болға сатып алсаңыз, кредитке сатып алатын болсаңыз, бір тиында қайталмайды. Әзір кіші орын болады. Бұл тәрепте ұсындай және бір жатақханасы болады. 1, 2, 3. Бұл тарепін көрсетіп айтамыз. Екінші қабат мансартлы үйде айтылады бұл үй. Неге? Екінші қабатқа көтерілеміз. Ох, мархабат, әжайып кеңшілік. Төбесі бетон плитадан бастырылған екен. Неге? Бұл тарепте және бір бөлімі бар. Кабинет қылып қойсаңыз да болады. Үйде бір өзіңіз нететін болсаңыз, мынада балконы бар, жазда терраса деп айтылады. Кеңшілік. Неге, опа. Бұл дүния жүзінің картасы. Біздер қазір, мен әзір мына бір жерлерде видео түсірушіппенмін. Сондай. Бұл екіншісі. Бұндай кең жатақхана көп жерде таула бермейді. Ал бұл болса қоймахана ретінде әне затларын босатып, сізге тап-таза қылып, істеп, тастап, таярлап береді. Кезектегі бір жатақхана, неге рең берілген, дым жақсы болып тұрыпты. Пәкізе төбелері тегіз, жақсылап істеленген екен. Мен айтып едім, уақыты-уақыты менен
басланғыш төлемсіз жайларды тапса болады деп әнекей сізге кезектегі басланғыш төлемсіз жай. Бұл тарепте не бар деген сұраудың жауабы ол саунасы бар екен. Ал саунаға барып жүрмейсіз, саунада арзан емес саунаға бару. Сіздің үйіңізде бейбіл сауна бар екен. Парной. Және бір қол болады бұл жерде. Екінші қол. Екінші қолдан біз сыртқа шығып кетуге әрекет етеміз. Неге? Және бір бөлім. Және бір бөлімге бармай тұрып, мен туфлиімді алып қайтамын. 375 миллион пайғазы кішігірім қайта тұрған жері бар. Егер нақтылға алсаңыз, кредитке алатын болсаңыз, ешқандайына қайтылмайды дейді басланғыш төлемсіз. Асханасы болады, сондай ықшам ғана кішігірім неке асхана мебельдері бар бұл жерде. Сыртқы тарепіне көшеміз. Сыртқы тарептің жақсы бір жері төменгі спа болады. Мынандай отыру орны. Ал бұл тарепте терраса астен көтерілеміз. Айланып, айланып. Мінекей. Жора жолдасларыңыз пенен беймәлел жаздың, бахардың, күздің күллері отырсаңыздар болады, зияпат берсеңіздер болады. Жүзімлері бар, мағлұмат үшін айтамыз. Тереклері бар. Қосымшасына екінші көше беттен де кірсе болатын тареплері бар. Қоймаханалары бар. Бұл тарепте сыртқы қажетхана. Тау қорам неке екінші көше бетке шатын жері. Бірінші қоймахана ямаса қора десек, екіншісі сондай әзілер. Жақсы. Әрекет етсе болады. Күрессе болатығын үйлердің бірі әзілер. Басланғыш төлемсіз. Нотариуске де өздеріміз жәрдемлесеміз. Сондай. Осы кафенің таптаза екеніне әтуар қаратамыз. Гербиш завод 21-дің ақыры. Кенжебай бақсы деген ауызбіршілікті отырықшы. Қаран күлкісін естіңіз бе? Ауызбіршіліктің белгісі ғой бұл. Қазетіп күлісіп тойды басандырып атыпты. 91 кодыменен 373 1072 хамде 386 56 73 номерлеріне байланысасыз. Сондай ақ екеуі де алмай күйдіріп атырса 93 кодыменен 045 0225 номеріне байланысу арқалы осы бір әжайып сапалы үйді сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Бізден ұзақласпаң, кейінгі видеоларда көріскенше сау саламат болыңыздар.